Орталық Азия елдері арасындағы экономикалық байланыс одан әрі нығая бермек. Көршілес мемлекеттердің даму перспективалары Өзбекстанда өткен Орталық Азиядағы қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету жөніндегі халықаралық конференцияда кеңінен талқыланды. Алқалы жиында Қазақстан мен Түркменстан және Өзбекстан сыртқы істер министрлері мемлекеттік шекаралардың түйісу нүктесі туралы келісімге қол қойды. Тақырыпты тарихи сәттің куәсі болып қайтқан тілшіміз тарқатады. Көршілес үш елдің сыртқы істер министрлері бұған дейін талайдың көкейін күптетіп келген мәселеге нүкте қойды. Сөйтіп Өзбекстан және Түркменстан мемлекетімен шектесетін шекарамыздың қиылысу нүктелері айқындалды. Бұл бауырлас елдер арасындағы халықаралық құқықтық тіркеудің бір кезеңін аяқтауға мүмкіндік бермек. Бұл күлі Орталық Азия үшін тарихи құжат, себебі үш мемлекет шекараларын құқықтық жағынан рәсімдеуін аяқтады. Бұл мәселе мемлекеттілік құру және еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тікелей байланысты. Самарқандта өткен конференцияға арысы Ауғанстаннан бастап жалпы 500-ге жуық делегат қатысты. Көршілес бес елдің саясатшылары өткенді екшелеп болашақта бірлесіп атқарар тірліктерді бағамдады. Жиынды ашқан Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёев бестіктің тұрақты дамуы үшін сауда-экономикалық, гуманитарлық және логистикалық байланысты жақсарту жағын атап өтті. Конечном счете, простой и открытый. Түбінде адамдар арасындағы қарапайым ашық байланыс аймағымызда достық пен өзара түсіністікті және тұрақтылықты күшейтудің ең сенімді жолы болып тұр. Сыртқы қауіпсіздік пен татулық ұлттық және өңірлік деңгейде тұрақты дамуға негіз болады. Сондықтан достық пен байланыс бірінші кезекте деп атап өтті форумға қатысушылар. Басқосуда қорғаныс саясаты, терроризм мен экстремизм, есірткі саудасы, ұйымдасқан қылмыс, заңсыз көші-қон, адам саудасы сияқты ортақ қауіп-қатерлерге қарсы іс-қимыл сынды маңызды мәселелер ерекше назарға алынды. Ядролық қарудан азат елдің аралды құтқару жөніндегі жүйелі жұмысының арқасында теңіз ұлтаны біртіндеп көтеріліп келе жатқаны да айтылды. Сарапшылар суды үнемдеу арқылы жалпы табиғи апаттан құтылудың тиімді жолдарын ұсынды. Талғатбек Абдығожаев, Қанат Жүнісбеков, Зафар Халилов, Өзбекстан, Хабар 24.